шалқарда халықаралық музей түні өтті онда аудан тұрғындары жылдар бойы жиналған экспонаттарды тамашалап тарихи жәдігерлер туралы тың деректер алды ашық аспан астындағы көрмені тамашалағандар көп олар үшін аудан жерінде табылған бұйымдар ұсынылды әрі жәдігер қатар толықты сол түні қала имамы жанаман ахонның құран кітабын жергілікті тұрғындар ағаш үйге қажетті ший ешкі түбітінен қылшықты айыратын тарақ тапсырды тіпті қырғызстаннан келген қайдауыл едігеұлының ұрпақтарымен шалқар аудандық тарихи өлкетану ынтымақтастық меморандумына қол қойды сонымен бірге балалар ұлттық спорт түрлерінен жарысқа түсті тоғызқұмалақ дойбы асық ату ләңгі тебу арқан тарту ойыны өте тартысты өтті арқан тартуда аула клубы бірінші орынды еленді.